Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлемеген 2,5 миллион адам тегін ем-дом алады. Қор осы мақсатқа өз ішкі резервінен 20 миллиард теңге бөлмек. Яғни 1 шілдеге дейін Қазақстандағы барлық азаматтар шартты түрде сақтандырылған болып есептеледі. Бұл жөнде қор төрағасы Айбатыр Жұмағұлов мәлімдеді. Айтуынша, қалыптасқан экономикалық жағдайға байланысты бұл санаттағы адамдар саны артуы ықтимал. Айтуы тек мәмс жүйесі бүгіннен бастап толықтай күшіне енуі тиіс еді. Алайда кешегі халыққа үндеуінде президент Қасым-Жомарт Тоқаев қалыптасқан төтенше жағдайды ескеріп, жүйе бойынша сақтандырылмаған азаматтардың көмек алу құқын 1 сәуірден 1 шілдеге дейін ұзартуды тапсырды. Осы тапсырма бойынша бүгін күнде қор өз жұмыстарын жалғастырды. Бүгін күннен бастап медициналық информациялық жүйелер немесе қазақстандар өздерінің мессенджерлері арқылы өзінің статусын көруге мүмкіндігі бар. 1 сәуір мен 1 шілде аралығында кезген қазақстандықтар шартты түрде сақтандырылған болып есептелінеді.